Сәлем, достар! Қалдарың қалай, қалайсыздар? Біздер, бұйырса, жаңа 5:30-дағы автобуспен ауылдан шығып, Атырауға келдік 8:30-да, 3 сағат жүріп. Енді, бұйырса, қазір аэропортқа барамыз. Қазір мына достарымыз күтіп алып, мына Милана деген мейрамханаға келіп тамақтанып алдық, кешкі ас. Енді қазір бізді аэропортқа апарып тастайды, сосын біздер Эйр Астанаға отырамыз. Самолетіміз он бірге он қалғанда. Енді жолымыз болсын! Қазір ұшақта жақсы нелер болса, сіздерге бөлісетін боламын. Не, самолетке мінгенде. Бүгін күн жаңбырлы ма, жаңбыр жауайын тұр ма, сондай болып тұр екен. Видео түсірдің ма? Видео бастап түсіріп жатырмын мен. Молодец. Ал кеттік аэропортқа қарай бара жатырмыз. Регистрациядан өттік біздер. Қазір неде отырмыз? Зал ожиданияда. Так, осындай адамдармен отырмыз күтіп. Қазір, бұйырса, мінеміз. Айтпақшы, біздің деген бүгінгі неміз, жолымыз деген через Астана болды. Прямой билет болмады Алматыға, сондықтан бірінші Астанаға барамыз. Астаналықтар, сіздерге барамыз, бұйырса, таңғы сағат 2-де. Сосын арасы 5 сағат екен. 5 сағаттан кейін барып неге мінеміз? Қайтадан Алматыға мінеміз. Сол Астанаға барасың, Астананың погодасын көреміз. Бізбен бірге болыңыздар, лайк, комментарияңызды ұмытып кетпеңіздер. Келдік аэропортқа. А то неге отырайын деп жатырмық, самолетке. Жерде тұр екен, осындай жерде. Жаяу бара жатырмық қой. Атыраудың погодасы бүгін не болып кеткен білмеймін, тұман болып тұр. Аман есен ұшып жақсы болар еді. Мына жерде мынандай квнщик ағамыз келе жатыр. Міне, мынандай көкіме болып тұр түсі светті. Біздер отырдық салонға, әлі ұшқан жоқпыз бірақ. Өзің бетің көрсетеміз, даланы көрсетпейсің. Дала деген тұман болып тұр. Аман есен жетсек болады, жақсы. Там ұшамыз. Біздер ұшты, бір қалыпқа түсті, бірақ жер. Қазір біз «Донор» деген кино қарап отырмыз, Көкең екеуміз. Қазақтар бұл жақта бар. Бізде түнгі сағат неше? Бір шығар. Түнгі сағат 1 ма, сондай болды. Біздер тамақ ішіп жатырмық. Түнгі, түн болса да, күндіз болса да, қазақтар тамақ іше береді дейсің ғой. Тағы қасымда жүріп кетіп. Қазақтар. Қасымызда басқа шетелдік адам отыр. Ешқандай тамақ алған жоқ дейді. Сусын алып. Мына қазақтар тамақ ішкенде таң қалатын шығар. Мына қазақтар тамақ алып отыр. Қандай бар ішінде, не бар? Курица мен пюре да? Тоқ пюре. Күріш па? Жоқ, не. Сок, нан, помидор, огурцы, салат, сыр бар и шоколад сондай бар. Ал ас болсын. Еще екі су алдым ғой, шөлдеп тұрмын. Астана көрінді, жақындадық, төмендеп келатырмыз. Біз Астанаға қондық. Міне, мына самолеттен түстік, былайынан айналып келдік. Аман есен қондық. Погода жақсы сияқты, ауа райы. Көрсеттім ана Астана. Енді, бұйырса, 5 сағат, 5 сағаттан кейін қайтып ұшамыз Алматыға. Астанадан аралайтын түн болып тұр, ешқайда бармайтын шығармыз, осы жерде болатын шығармыз қазір. Так, бір жақсы орнықты жер болса, отырамыз барып. Біздер орналастық. Көп жер бос, көп адам жоқ екен. Түн болғасын шығар да. Иә. Отырып алдық енді, уақыт өткізу керек, не істейміз? Тұрамыз әлі. 5 сағат отырғасын, осылай жайғасып алып. Ноутбуктікі бас жағына салатын шығармын. Қатты шығар. Осылай. Ұйықтайсың ба, не? Сосын мына сумка, важный сумка. Мына бүйтіп аяғыма кигізіп аламын ғой. Байлап аласың. Өйстіп кигізіп аламын да. Ешкім сүйреп кетпеу керек қой вообще. Мына жерге бүйтіп кіре салып кеттім, иә? Қойшы, құрысын, қайда? Бүйтіп ал енді сөйтіп кіре салып кетеді ғой да. Қой, ондай да, ондай жоқ шығар енді. Сосын ана пакет, ол не важно. Пакет не важно ма? Мына сумканы өзім бас жағыма қой да. Ана пакетті қалай, мына пакетті де бас жағына қой. Кетсем болады. Өйстіп. Ой, мен ұйықтай алмайды. Шай ішсем, ұйқың ашылып кетеді ғой. Мен ұйықтай алмайтын сияқтымын. А? Ұйықтай алмайтын сияқтымын. Бұл жерде басқа демалатын жер бар ма екен? Бар шығар, мен қарап келейін жақтарды. Ал, көр. Не бар екен? Кофехана бар, кофе ішетін жер бар, адамдар демалып жатыр. Так, мына жерде не бар екен, қарайық. Іш жанып тұр екен, іші жанып тұр екен. Кең, үлкен екен аэропорт деген, терминалдары көп екен. Мына жерде массажный креслолар бар екен. Неше теңге екен, қарайық. Массажный кресло, ақшаңды төле де жата бер дейсің. Мына жерде зарядкаға тығып қой да телефоныңды, телефоныңды шұқып, қарап жата бер, музыка тыңдап. Так, уақыты, 500 теңге 5 минут, 1000 теңге 10 минут, 2000 теңге 20 минут, 5000 теңге 50 минут дейді. Саласың да жата бересің. Так, күшті. Сосын тағы не бар екен? Дом отдыха, демалатын гостиницалар болу керек бұл жерде. Бір енді 4-5 сағаттың ішіне бара қойған жоқпыз ол жерге. Так, асхана бар екен ар жақта, көріп тұрмын. Так, асхана бар екен. Өзі неше қатар мынау? Жоғары этаждары бар. Жоғарыларында не бар екен, білмедім. Төбесі, мынандай төбесі бар. Ол новыйдан салған аэропорт па екен? Солай сияқты, да. Уақыт өткізу керек. Жату ыңғайсыз маған, қатты жер. Мына жақта кофе ішсем, кофе ішемін қазір ұйқы қашып. Бірақ құттай демалып алған да жақсы. Таңертең ана жақтан тағы да жұмысқа кірісіп кетеміз ғой, соны шаршайтын шығармыз. Мына жерде креслода массаж алып жатыр. Солай. Мына жерде магазин бар екен, дүкен бар екен. «Жақсы кітап — жан азығы» дейді. Кітап дүкен бар екен, сувенирлер дүкені бар екен, бірақ жабық тұрған сияқты. Или ашық па? Жабық, жабық екен. Уақыт түйек заттың бәрі бар екен. Төменге түсіп жатырмын. Төменде не бар екен, бір қарап шығайын, төменде аралап шығайын. Мына жерде бір магазиндер бар сияқты, соны қарайын деп келатырмын. Мына жерде машина ойнатып жатыр ма екен? Так, мен сыртқа шықтым кішкене салқындау, таза ауаға. Іш ыссы болды. Даланың әдемілігі осылай болып тұр. «Үйде кездесеміз», — дейді. Әмин, кездесеміз үйде. Так, енді қаланың ортасына шығу, тағы түннің бір уағында жүреміз бе әрілі берлі деп шыққан жоқпыз. Көкең іште заттардың қасында демалып жатыр. Мынау әуежайдың сырты осылай. Қай жағынан кіріп едім өзі, шығып едім өзім, қай терминал жағынан шықтым, білмеймін. Ар жағын не жатыр екен? Так, мен кеттім қайтадан ішке қарай. «Бізге 28 жыл», — дейді. Так, ша тоңайын дедім, ішке қарай барайын. Жоғары шығып бара жатырмын. Біздікі, міне, 7-де ұшады деп тұр, 622. Сағат, міне, Москвада 12 болып қалды, Лондонда, Нью Йорк, Токио, Ақтөбе, Астана уақыты 3 болып қалды. 3 болып қалды. 4, 5, 6, 7, 4 сағат бар әлі. 4 сағат уақыт бар. Келсем, Қокең ұйықтап жатыр. Аяқ сумканы орап алған, пакет қасында. Менің сумочкам қолына орап алған, ноутбукты басына қойып алған. Тәтті ұйқыда жатыр. Сен сұра. Сен сұра алдың. Демалатын жер бар ма екен? Білмеймін, көрмедім. Ана тек камера хранения бар. Сұраған жоқпын. Сумканы дейін байлап алдым. Соны қарап күліп жатыр едім. Кисе түспесін деп. Мен отырамын ғой, сен ұйықтай бер. А? Мен отырамын, сен ұйықтай бер. Қойсын сол жерде. Тап тастай қалай жатамын? Ұзақ қалады. 4 сағат қалды. Жатсаң болады. Бізде самолетке отырдық. Әне міне дегенше 5 сағатымыз да өтіп кетті. Көзді ашып жұмғанша дейін ба, көзімізді бір ашып, бір жұмып, әйтеуір ұйықтаған жоқпыз. Сөйткенше уақыт өтті. Отырдық регистратурадан. Күн жоқпыз, қатты суық емес сияқты, болған сияқты. Бұйырса, қазір ұшамыз, бірақ тез баратын сияқтымыз, 1 сағат 15 минутта бұйырса Алматыға жете алып кеттік. Жолымыз болсын. Бізде Астанадан Алматыға баратқанда таңертең кірдік 7-де, таңғы ас болғасын, бізде мынандай жеңілдеп бутерброд кофе алдым, ішінде шоколад бар. Кино қарап отырсың. Қарап отырмын. Қалай, тәтті ме? А? Тәтті ме анау? Жақсы. Бутерброд.